Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім. Бүгін сіздерге тәбетті ашатындай сёмга балығынан дәмді сливочный соусменен дайындап көрсететін боламын. Дәмі өте керемет болып шығады. Гарниріне пюремен жасайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ал құрметті көрермендер, ал бізге ендігі керекті бұл жерде сёмга балығы, тұз бұрыш, сливочный майымыз және сливки керек. Мен бұл жерде 10% алдым. Және чесногымыз, жуамыз және де ерітілген сырымыз керек. Ал енді балығымызды тұздап, бұрыштап мариновать етеміз. Екі бетін аударып, және де қазір үстіне оливки майданда кішкене құйып жібереміз. Бұл енді балықты көп тұздаудың қажеті жоқ, өйткені бұның бойында өзінің тұзды суда жүргендіктен өзінің бойында тұздысы бар, сондықтан да тұзды көп себудің қажеті жоқ. Бұл балығымызды осылайша мариновать етіп, 1-10 минуттай осылай қойып қоямыз. Ал енді осындай табамызды қыздырып, ішіне сливочный масламызды салып, балығымыздың екі шетін қызартып қуырып аламыз. Бұл енді көп қуырудың қажеті жоқ, өйткені көп қуырсақ бұл сухой болып қалады. Сондықтан да екі бетін 1 минут, 1,5 минут қуырып аударып алсаңыздар болады. Және де өте дәмді болып шығады. Ал мінекей құрметті менің көрермендерім, балығымыз дайын. Енді балығымызды бөлек ыдысқа майынан сүзіп аламыз да, енді бетіне сливочный соус жасайтын боламыз. Бір жуамызды және чесногымызды майдалап, көбіктеп турап, майымыз жаңағы балықтың майына қуыратын боламыз. Ал құрметті менің көрермендерім, егер де менің осы видеом ұнап жатқан болса, ыстық лебіздеріңізді білдіріп, лайк арқылы қолдап қойсаңыздар болады. Өте қуанып қалар едім. Ал мінекей майына енді жаңағы тураған жуамызды қызартып қуырып алатын боламыз. Және де чесногымызды салып, барлығын бірге жақсылап қызартып қуырамыз. Енді мына сливкенің 250 грамдайын құйып, тұзын, бұрышын салып, жақсылап жасайтын боламыз. Бұл сливки кішкене сұйықтау болғандықтан мен ерітілген ірімшікті салып жердім 1 қасықтай, және де кішкене шпинат салдым, және пармезан сырынан кішкене салып жердім, теркіден өткізіп. Міне толық сливочный соусымыз дайын болды. Осылай қою, густой болу керек. Ал құрметті менің көрермендерім, мен енді міне балығымыз дайын, енді қасына мен пюременен ұсынбақшымын. Картошкамызды осылайша етіп, тұзсыз суға қайнатып аламын да, және де суынан ажыратып, піскен соң ажыратамыз да, осылайша ішіне сары майын салдым 20 грамдай, кішкене сүт құйдым да, және тұзын сеуіп, осылайша етіп езіп алатын боламыз. Ал құрметті менің көрермендерім, егер де осы менің видео рецептім сіздерге ұнап жатқан болса, ыстық лебіздеріңізді лайк арқылы білдіріп отырсаңыздар болады. Толық тамағымыздың барлығы да дайын болды. Енді пюремізді салып тарелкаге, балығымызды қойып, үстіне сливочный соустан құйып жіберетін боламыз. Бетіне мен кішкене шпинаттан саламда, және соусын қоятын боламын. Ал құрметті міне көрермендерім, асымыз толық дайын болды. Енді осылайша етіп пюременен балығымыздың үстіне дайын тұрған сливочный соусымызды құйып, отбасыларыңызға және үйге келіп жатқан қонақтарыңызға осылайша етіп ұсынып, дәм татсаңыздар, өте дәмі керемет болып шығады. Осылайша етіп жасап көріңіздер. Егер де менің осы видео рецептім сіздерге пайдалы болса, ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, және де осы лайктарыңызды басып, комментарияға өз пікірлеріңізді жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал құрметті көрермендер, сіздермен болған Айнұр. Келесі видео рецептте жолыққанша, кездескенше аман болыңыздар.